Өңірімізде 7023 мүмкіндігі шектеулі азаматтар бар екен. Олардың 485-і бірінші топтағы бүлдіршіндер мен ересектер болса, қалғаны екінші және үшінші топтағы жандар. Бұл азаматтарға көмек қолы созылып жатыр ма? Бұл туралы қала әкімдігінде Рашид Абасұлының төрағалығымен өткен кезекті апталық жиында мәлімделді. Басқосуда күн тәртібіндегі үш негізгі мәселе қаралды. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға өмір сүру сапасын жақсарту, іс-шараларының орындалу барысы жиынның бірінші тақырыбы болды. Сондай-ақ сал ауруына душар болушыларға үйде отырып табыс табу жолы да қарастырылып, оны жүзеге асыру жолдары талқыға салынды. Мұқтаж мүгедектерге әлеуметтік қызмет көрсету үшін үш инватакси қызмет көрсетіледі. Инватакси қызметіне жергілікті бюджеттен 2019 жылға 16 миллион 44 мың теңге қаралып, 114 адамға қызмет көрсетіледі. 8 миллион 275 мың теңге қаржы 8 ай бойынша игерілді. Жүктілігі қиын бірінші топтағы мүгедектерге жеке көмекшінің әлеуметтік қызметіне жергілікті бюджеттен 85 миллион 868 мың теңге қаралып, 486 мүгедекке 27 миллион 813 мың теңге қаржы игерілді. Есту бойынша ұмдалтын мамандарының әлеуметтік қызметін ұсыну үшін республикалық бюджеттен 7 миллион 880 мың теңге, жергілікті бюджеттен 10 миллион 136 мың теңге қаржы қаралып, 2019 жылдың 8 айында 68 мүгедекке қызмет көрсетіліп, жергілікті бюджеттен 6 миллион 128 мың теңге, республикалық бюджеттен 4 миллион 876 мың теңге, жалпы 10 миллион 968 мың теңге қаржы игерілді. Күн тәртібіндегі екінші мәселе қала көшелері бойындағы заңсыз құрылыстар мен қызыл сызықтар орналасқан нысандар бойынша атқарылып жатқан жұмыстар барысы болды. Мәлімдеме жасаған Жандос Тасовтың сөзінше, кәсіпкерлік кодекстің 144-ші бабына сәйкес құрылыс нормалары мен ереже талаптарын сақтамай салынған жалпы саны 150 нысан анықталған. Ол былтырғы жылмен салыстырғанда 34 нысанға артып отқандығын айтты. 150 нысанның ішіндегі 4 нысаны бойынша мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы тарапынан сотқа беріліп, соттың бұзуға шешім шықты. 48 нысан бойынша әкімшілік хаттама толтырып, айыппұл салынды. Және мынау екі нысан базарларды ретке келтіру кезінде олар орнын алып тастаған мемлекеттік болады. Қалған 37 нысан бойынша бүгінгі таңда ГАСК мекемесінің өндірісінде әлі тексеру жұмыстары жалғасуда. Бұл жалпы жоғарыда аталған 150 нысанның ішіндегі 65 нысан негізінен мына қаланың орталық базарының аумағында орналасқан. Бұл 65 нысанды қалдайтын болсақ, оның ішіндегі 33 нысанға біз сәулет және қала құрылысы бөлім тарапынан біркелкі сәулет істерге келтіру бойынша ұсыныс әзірледік. Және бүгінгі таңда 16 нысан бойынша құрылыс ретке келтіру бойынша мына қасбеттен біркелкі сәулетті түске келтіру бойынша жұмыстар атқарылды. Және қалған 17 нысан алдағы уақытта бітіреміз деп қазіргі уәделер беріп отыр. Бұлар құрылыс жұмыстары жасалмады. Одан өзге жиын барысында жер түгендеу мәселесі бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстардың барысы да қарастырылды. Жиын соңында баяндамашыларға бірқатар тапсырмалар беріліп, атқаруға тиісті жұмыстар тапсырылды. Көркем Бердібайқызы, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан. Жасалды.